Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен мен творожный запеканканың рецептімен бөлісетін боламын. Ең алдымен осы каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Бұның ерекшелігі құрамына ұн қосылмайды. Творожная запеканканы ұнсыз дайындау үшін бізге творог, қаймақ, манная крупа, 2 жұмыртқа және 2 ас қасық қант болса жеткілікті. Достар, жасалу өте оңай. Барлығын бір ыдысқа кезек-кезегімен салып, блендерда езіп аламыз. Мен творогты 300 грамм қолдандым. Егер сіздер көбірек мөлшерде жасағыларыңыз келсе, көбірек творог қолдансаңыздар болады. Творогтың проценті менде 9%. Одан кейін қоспамызға 2 ас қасық қант салдым, 2 жұмыртқа, одан кейін 3 ас қасық манная крупа салдым, одан кейін 3 ас қасық сметана салдым. Осы қоспалардың барлығын блендерде езіп аламыз. Егер сіздерде блендер жоқ болса, вилкамен, венчикпен жақсылап араластырып, біркелкі масса болғанша жасап алуға болады. Достар, бұл запеканканың ерекшелігі құрамына ұн қосылмайды, өте дәмді болады. Міне мен блендерде езіп алдым, тағы да қазір жиегін жинап, тағы да бір езіп аламын. Бізде сондай керемет масса шығады. Достар, сіздерге бұл рецепт ұнайды деген сенімдемін. Сіздер де жасап көріңіздер, міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді. Міне қарасаңыздар, бізде осындай масса болды. Достар, егер сіздерде миксер, блендер болмаса, шанышқының көмегімен, венчиктің көмегімен езіп алыңыздар. Достар, мен 20 диаметрлік формаға пісіремін. Сіздер кез келген пирог пісіретін ыдысқа пісіре берсеңіздер болады. Егер ыдыстарыңыз үлкендеу болса, қоспалардың мөлшерін көбейтуге болады. Мен осындай формаға пісіретін болғандықтан түбін пергамент қағазбен жауып алдым. Мен жиегіне мынандай таяқшалар қойып қойдым. Бұл жылжып кетпес үшін қойып қойған таяқшалар. Достар, өздеріңіз қалаған кез келген формаға пісіре берулеріңізге болады. Енді міне массамызды құйып, 180 градуста 30-35 минутта пісіріп аламыз. Піскендігін, беті қызарғанын да білеміз. Егер беті ақырын ғана қызарса, демек пісті деген сөз. Мінекей 30-35 минуттан кейін біздің запеканкамыз дайын. Суытуға 15-20 минутқа қалдырамыз. Менің каналымнан келесі рецептерді жіберіп алмас үшін каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып, осы видеоға лайк басып қойыңыздар. Достар, қараңыздаршы, аз ғана уақыттың ішінде сүзбеден осындай запеканка дайындадық. Достар, творожный запеканка ондай бір қатты суыған жоқ, бірақ менің жегім келіп бара жатыр. Сол үшін кесіп көремін. Қазір дәмін көретін боламын. Иісі енді керемет болып тұр. Жұмсақтығы да өте күшті. Достар, мына жерден видеодан дұрыс көрінбей тұр, бірақ жасап көрсеңіздер өте керемет болады. Достар, мен ең бірінші осы рецепті көргенде, мен өзімнің оқырмандарыммен бөлсем деп шештім. Мені бір жасағаннан ақ шықты менде. Кез келген адамда бір жасағаннан шығады. Мен бетіне аз ғана шиенің вареньесін құйдым. Сіздер варенье құймай-ақ та жасай беруге болады. Немесе бетіне шоколад құюға да болады. Өздеріңіздің қалаған заттарыңызбен әрлеуге болады. Бұл запеканканың құрамына бір қызығы ұн қоспай-ақ жасай беруге болады. Қазір мен дәмін көретін боламын. Дәмі деген керемет, достар. Жей бергін келеді. Келесі рецептерді менің каналымнан жіберіп алмас үшін осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар.